Ассалаумағалейкум достар, 18 шілде Ұзынағаш Алматы мал базары. Қазір ет ретімен жылқы, ірі қара, қой түсіріп беремін. Соңына дейін көріңіздер. 7 жасар айғыр дейді, 550 мың. 2 тай қара сорғашы сатылып кетті, 250 мыңға. Сарысы еркек 225 болатын жер дейді. Былтырғы құлындар. Осындай ірі денелі әдемі құлынды биелер 2-3 тума дейді, 750 мыңнан саулады. Еркек тай 200 мың дейді, арғысы ұрғашы, оған 260 мың сұрап жатыр. 2 жасар құнан 390 мың сұрап жатыр. Мына 2 байтал 350 мыңнан сұрап жатыр, жуас. Мына еркек құнан дейді, 370 мың, мінгі жуан. Мына биіктеу құнан 420 мың дейді, жуас. Ар жағында тай 300 мың дейді, оған 260 мың берді, сатылмады. Мына қасқа. Құнан 400 мың сұраған, 370 мың беріп жатыр. Сатушы 390-ға ал дейді, 380-ге сатылатын сияқты. Денесі орташа, баға нормальный сияқты бұған. Бойы примерно 165, 9 жасар айғыр 580 мың сұрап жатыр. 2 тай, біреу ұрғаш, біреу еркек 350 мың дейді, сауда бар. Пол-жаш бие қанша туғанын білмейді, 850 мың дейді. Құлыны енді туылған. Дойкалар фонтан, қазір көрсетейін. 850 мың. Осындай құлынды, ұрғаш құлыны 330 мыңға берем дейді. Осындай простойлы құлынды бие 550 мың дейді. Жас, саулмаған. Жақсы баға сұрап жатыр екен, тай 220, сұраған бағасы 200-ге береді осындай. Қорадағы еркек ұрғаш тайлар 250 мыңнан дейді. Асау. Өлшетін саудасы бар. Орта бойлы байланған жылқылар, біреу ұрғаш, біреу еркек 530 мыңнан дейді. Маған 850 мың сұрап жатыр. Өшім асфальт жолды салып қойыпты, бірақ жылқылар аз, бәрі қой жақта сияқты. Кішкентай хабарлама, ферма алам арендаға. Алматыға жақын. Номер тұр, экранда хабарласыңыздар, қазір қараға өтемін. Қара мен тор бие 1 180 мың теңге болды. Екеу де құлынды бие. Үлкендері 240-тан, кішірегі 170-тен сауда бар. 3 туған бұзаулы сиырлар 330 мыңнан. Үшін жақсысы да бар, жаман да бар, кішкентай үлкен де бар. Круговой 220 мың дейді. Бір жастан асқандар 350 мыңнан дейді. Екеу. Әдем бұзаулы сиыр 280 мыңға сатылды. Бұзау алдында байланып тұр. Бұған 260 сұрап отыр. Ақ бұқа. Екеу сатылды. 470 мың болды. Екеу. 470 мың. Танаға 250 болса берем дейді. Арға қасқа сиыр 300 мың беріп жатыр, 330 дейді. Ақ басқа 600 мың сұрап жатыр, аққа 550 сұрап жатыр. Бірақ бұлар сойға дайын емес, малақтарының өзі көрінсе қандай.
Елдер қызып тұр. Денелері 1,3 бұқа 250-ден дейді, сауда бар. Бұларда 225-тен дейді. Мыналар 200 мыңнан дейді. Бұлар семіздеу сияқты. Оң жағында тұрған 250-ден дейді. Кішкентай бұзау 65 мың дейді. Мыналар дұрыс сияқты 250-ден. Ірілеу екеуі де. Тана 270 мың. Мынаған 180 мың дейді. Мына 2-3 жасар бұқалар 650 мыңнан сұрап жатыр. Мына қаланы 340 мыңға алды. Шым құрбандыққа шалынатын мал примерно осындай ғой. 2 жасардан жоғары болу керек. Достар, қазір қойғаны алды. Қайтадан айта кетейін, ферма фазенда аламын арендаға, және де жоңышқа, арпа, бидай сататындар болса, 1,5-1,5 еркек тайлар сататындар болса, ұптым арзандау бағада маған жекеге хабарласыңыздар, номерім экранда. Еркек тоқтылар 45-тен 43 болатын жері дейді. Еркектер. Екі қозыны 28-ден алыпты. Кішкентай қозылар 15 мыңнан. Қойлар 50 мыңнан дейді. Сек 60 мың дейді, қырқылғаны. Ешкілер 20 мыңнан. Семіз тоқтылар 38 мыңнан дейді, сауда бар. Сектер дейді 60 мыңнан, 63 мыңнан. Қайдан дейсіз? Не, тоқтылар ма или? Сектер. Номеріңізді айтып жіберіңізші? 7 812 04 91. Біреуін шығарыңызшы былай. Примерно осындай денелі. 1,5 жасар я сектер. Болды. Ұйқы деген кетіп жатыр, ұрылып жатыр. 40-тан дейді тоқтылар. Өте алмай жатыр. 50 мыңға осындай қойлар келеді екен. 1 жастан асқан. Примерно 22-23 кило. 20 кило береді енді 50 мыңдық мал. Маған ұнады мына қора. Ірілеу сектер екен. 1,5 жасар піштірілген мал 57 мыңнан дейді. Например, ана тоқтыларға 48 мыңнан берем дейді. Саулық қой бар да, мыналар дұрыс сияқты 55-ке берілетін олар. Мына үлкен қошқар 85 мың болатын жер. Мощный қошқарлар 140 мыңнан дейді. 2-3 жасар сойға да болады, тұқымдыққа да болады. 240 мың сұрап жатыр мына қошқарға. Мына меринос саулықтар 57 мыңнан дейді. Қоңыры 120 мың, қарасы 100 мың дейді. Қырық 7 мыңнан бопты. Қошқар 56 мың бопты. Достар, видеоны осымен бітірем. Жоңышқа 1600-ден дейді. Көрген үшін рахмет, сау болыңыздар.